Ассалауму алейкум, құрметті көрермендер, Нұр Channel арнасына қош келдіңіздер. Бүгін біздер конкурс жасайын деп жатырмыз. Бұл конкурсқа қатысу үшін сіздерге үш шарттарды орындау керек. Біріншісі, осы видеоға лайк қойу. Екіншісі, каналға міндетті түрде тіркелу керек. Үшіншісі, мен қатысам деп комментарий жазу. Сосын қасына ВК ссылканы қалдырып қойыңыздар, сіздерді іздеп тауып алу үшін. Бұл конкурста 3 орын болады. Егер 1-ші орын алатын болсаңыздар, GTA 5 лицензияны аккаунт аласыздар, GTA онлайн ойнауға болады. 2-ші орынға CSGO Steam аккаунт, 3-ші орын Battlefield 4 Origin аккаунт, керемет ойын енді айта алмаймын. Мен өзімнің арнамда 1-ші рет конкурс жасайын деп жатырмын. Бұрын соңды мүлдем конкурс жасап көрмеген, сол себеппен лайкпен қолдап жіберіңіздер. Бұл конкурстың нәтижесін осы бір апта көлемінде табатын боламыз. Менің арнамдағы конкурстарды, яғни осы видеодағы конкурсты жеңіп алу өте оңай, өйткені менде просмотр аз ғой. Сол себептен шанс көп деп қоясында Солай енді аккаунттар жеңіп алыңыздар, сәттілік тілеймін. Сосын тағы да айта кетерліктей жағдай, фит деген зат бар. Соны фитті ашуды ұмытып кетпеңіздер. Фит ашылмаса мен подписчик маған подписация еткен ба, соны көре алмаймын. Және лайк қойған ба видеоға, сол шарттарды орындағанын көруім керек. Сол себептен фитті ашыңыздар. Фитті ашылмайтын болсаңыздар, Google-ға жазыңыздар, как открыть фит деп. Солай, фитті ашпасаңыздар, мүлдем ұта алмайсыздар. Сосын достар, қазір менің арнамда 65 подписчик бар, келесі конкурста арнада 100 подписчик жиналғанда жасайтын боламын. Сол себептен достарыңыз шақырыңыздар, арнаға тіркесін тезірек, 100 подписчик жинап ұстайық тағы да бір. Бұдан сәлі үлкенірек конкурс болады деп ойлаймын енді, бірақ, но это не точно деп қоясында. Бұл жай ғана кішкентай конкурс болды, жеңімпаздар тез анықталады деп ойлаймын. Ең бастысы фитті ашуды ұмытпаңыздар, сол кезде бәрі керемет болады. Менің ойымша шарттар өте оп-оңай, видеоға лайк қою, коммент жазу, күнделікті істеп жүрген тірліктеріңіз ғой енді. Осымен біз бүгіндікі видеомызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.